Сәлеметсіңдер ме балалар? 80-ші сабақ ю әрпімен танысамыз. Ең алдымен каналға тіркелуді ұмытпа. Сонымен сабағымызды бастайық. Ю әрпі и және у әрпінің қосарланып дыбысталуы арқылы естілетін әріп екен. И және у, ю сонда. Бізде жазылуында ю әрпін жазамыз, ал естілгенде, сөзді айтқанда и, у әріптері қосылып естіледі екен. Сонымен суретке назар аударайық. Балалар не істеп отыр балалар? Балалар ою-өрнек салып отыр екен. Олай болса мәтінді бірге оқиық. Ою. Әлия бояумен ою салды. Самат ою ойды. Ал Арнұр ермексаздан ою жасады. Оюлар әдемі болып шықты. Ою ұлттық нақыш дейді балалар. Сонымен ю әрпі бізде кездесіп тұрған сөз ою екен. Ою сөзі екі дыбыс болып жазылғанмен айтылғанда үш дыбыс болып естіледі екен балалар. Олай болса, келесі бізге берілген сөздерді оқиық. Қию, қою, қою, тою, күйю, түйю, азаю, көбею. Балалар, бұл әріптер екі әріп болып естіліп тұрғанмен жазылғанда бір әріп болып, яғни ю әрпі болып жазылады екен, балалар. Жақсы, келесі жаңылтпаш. Жаңылтпашты жаттайық. Ою, ойым барды. Ойналмастан ойын қалды. Ою, ойым барды. Ойналмастан ойын қалды. Жаттап аламыз балалар. Келесі қанша әріп және қанша дыбыс бар? Бірінші суретте аю берілген екен. Аю екі әріптен тұр, бірақ айтылғанда бізге үш әріп естіліп тұр екен. Келесі суретте ою. Ою сөзі де солай. Екі әріп болып жазылғанмен үш дыбыс болып бізге естіліп тұр екен балалар. Балалар, жаңылтпашты жаттап, ю әрпін қайталаймыз. Сау болыңдар.